өзін шынымен де ақсақал екендігін дәлелдеп 70-ге дейін бару керек та. Сонда ол 70-ке толған кезде барлығы аяқ тартатын ақсақал болады, ақыл сұрайтын ақсақал болады. Ал егер де ол жастық шағын қалай болса солай өткізді, енді қартайған кезде енді бір бата берейін десе, оны анау жастардың барлығы кеп прикол ұстайды оған. Өйткені ол солай көрсетіп қойғанда өзін. Сондықтан сіздерге бір кеңес, өзімізге де кеңес, адам жастық шағын бос өткізіп болмау керек қой. Егер бос өтті ма, ертең қартайған кезде ол өзімізге таяқ болып тиеді ғой. Имам Ғазали мынандай бір оқиға келтіреді да. Бір жас жігіт дейді, қолынан балтасын алды дейді. Сосын есіктің алдындағы майда-майда шыбықтар болады ғой, соларды бір шауып тастайыншы деп шықты дейді ғой. Сөйтіп балтасын алып шыққан кезде ерініп қалды да, қойшы ертең шабам деп үйіне қайттан кіріп кетті дейді. Сосын ертең деп жүріп уақыт өтіп кетті дейді, біраз уақыт өтіп кетті дейді. Сөйтіп уақыт өтті, жаңағы шыбықтар тал болды дейді. Ал ана жігіт шал болды дейді ғой. Сосын қараңыз енді, кезінде шауып тастау оп-оңай болатын еді ғой. Қараңыз, шыбық ол кезде жас, ал жігіт те жас шауып тастайды. Ана шыбықтар әлі жіңішке, баланың күші бар, шауып тастауға шамасы бар. Ертең уақыт өтіп кеткеннен кейін анау шыбығы тал болып кеткен, жігіт шал болып кеткен, мынада күш кеткен, анау күшейіп кеткен. Енді не істейді енді ол? Шабылады ма ананы? Сонда еш нәрсені ертеңге қалдыруға болмайды дейді ғой. Мысалы қазір мен жаспын ғой, қазір бүйтіп жүріп алайын. Ертең деген кезде тура бүгін нәпсіге ауыр келген нәрсе ертең нәпсіге жеңіл болып қалады деген бір қағида жоқ. Бүгін нәпсіге ауыр болып тұрған нәрсе келесі апта жеңіл болады деген нәрсе жоқ. Немесе мысалы бүгін жұмаға бір адамдарға айттыңыздар ғой сіздерде, жұмаға жүр деп. Сол айтқан шығар. Мысалы ондай көп жағдайлар отыр ғой. Келесі жұма барам, болмаса арғы жұма барам деп адамдар айтты ғой. Сонда қарасаңызшы, ол адам ойлап тұрған шығар. Бұл жұма бармадым, нәпсіме ауыр келіп тұр, келесі жұма жеп жеңіл болып қалады деген нәрсе жоқ. Келесі жұма да тура сондай болады ол. Өйткені нәпсіге жеңіл болатын күндер жоқ. Нәпсіге жеңіл болатын бір жұма күні жоқ. Бүкіл жұма нәпсіге ауыр болып тұрады. Сол нәпсіні жеңіп келген кезде ғана адам жеңіске жетеді. Сондықтан күш бар кезде, қуат бар кезде осы мешіттерге келіп, құлшылығымызды қылып, ана қажылыққа барған кісілер айтады, жас кезде келу керек екен дейді. Үлкен-үлкен бір кісілер енді Алла разы болсын, әкешілерін жіберіп жатады ғой. Бірақ әкешілерін жіберген кезде өздері қасына қызметке бару керек негізінде. Өйткені 70-ке, 80-ге толған әкешесін жібереді да. Сөйтіп өзім мына жақта мәз ол жүр, әкешемді қажылыққа жібердім деп. Бірақ ана 80-дегі ата мен апа ол шаршаған, оның қасына баласы қызмет қылып жүрмейтін болса, аналар ентігіп не сумкасын көтере алмай, не сумкасын қоя беріңіз, өз-өзін алып жүре алмай жүреді да. Сол кезде олардың айтатын сөзі, бір сөзі бар, жас кезде келу керек екен мына жерге дейді. Шаршайды ғой енді. Сол үшін сіздер егер әкешелеріңізді бір жіберем десеңіздер, бірге барған дұрыс. Өйткені таза батасын алып қалатын кезі ғой, қасына көмектесіп жүріп, қызмет қылып жүріп, сол қасиетті жерлерде бір батасын алып қалатын кез болады. Сондықтан жастық шақта бүкіл нәрсені орындап алатын болса, ол жас кезде негізі күш бар кезде оңай болады. А кейін не болып кетеді? Қиындай береді. Күннен күнге қиындай береді. Енді сіздерге мынандай бір нәрселер айтайын. Жас кезінде үлкен-үлкен қызмет жасап кеткен сахабалардан бастап бірнеше адамдарды айтайық. Мысалы, Усама бин Зайд деген сахабаны естігеміз бе? Усама бин Зайд деген пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның бірінші асырап алған баласы болатын еді ғой, Зайд бин Харис деген. Соның баласы ғой Усама бин Зайд. Яғни Зайдтың баласы Усама. Сол Усама бин Зайдты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам 18 жас кезінде ішінде Әбу Бәкір Омарлар бар әскерге қолбасы шығып тағайын деп жіберген ғой. 18 жасар жігіт. Қай жылғы? Қазір 2005 па? Сіз ойласаңызшы, 2005 жылғы жігітті
қолбасшы қып тағайындап қойған. Ішінде кімдер бар оның? Әбу Бәкір Омарлар бар. Ана 2005 дегенізді түсінбей алмасын, 2005-ші жыл нағып жүр ұйықта депті. Бұлай айтқан кезде 18 жасар жігіт қой, сол 18 жасар қазіргі немен айтқан кезде 2005-ші жылғы жігітті пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам қолбасшы қып тағайындаған. Және ішінде Әбу Бәкір Омарлар болған. Бірақ енді ол әскер жолға шығамай, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам дүниеден өтіп кетеді. Кейін пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам дүниеден өткеннен кейін Әбу Бәкір халифа болған кезде Әбу Бәкір ары қарай сол дайындалып қойған әскерден шығару керек қар қарай. Сол кезде тағы да сол Зайд Усама бин Зайдты тағайындап жіберейін деп отырғанда сахабалар айтады ғой. Бір жасы үлкендеу, тәжірибесі бар біреуді қояйық та деген кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам тағайындаған қолбасшыны мен өзгерте алмаймын дейді. Сөйтіп кетіп бара жатқан кезінде Усама бин Зайдке барып, шығарып салып жатқан кезде Омарды алып қалсам бола ма, қасыма көмекші деп алып қалған ғой, рұқсат сұрап. Өйткені Омар да кетіп бара жатқан ғой оның ішінде. Енді бұл сахабалардан осындай жас кезінде осындай тірлік жасағандар бар. Имам Шафии деген танимыз ба? Имам Шафии 3-4 мазхаб болатын болса, соның 3-шісі ғой. Жас жағынан есептегенде, сол Имам Шафии 10 жасында Меккеде өмір сүріп жатқан ғой негізі. 10 жасқа келген кезде әдеби кітаптарды алып оқып отырды дейді. Сосын оған адамдар келіп айтқан ғой, "Ей, сен әдебиет кітаптарында нең бар? Одан да дініңді үйренбейсің ба?" деген кезде кімнен үйренейін деп айтқан ғой. Тура сол уақытта дейді, 10 жасына дейін Имам Шафии сол Меккеде кім сабақ бере алады, соның барлығын сабағын дәрісін алып тастаған дейді ғой. 10 жасына толған кезде. Сол кезде ол кімнен үйренейін енді ілімді деген кезде Мәдина қаласында Имам Мәлик деген ғалым бар, сен соған барсайшы дейді. Сөйтіп ол Меккеден қайда көшеді? Мәдинаға көшіп, Имам Мәліктен сабақ алады да, Имам Мәлик Имам Шафии 14 жасқа толған кезде пәтуа беруіне рұқсат берген ғой. 14 жасында. Енді жастық шақта біз үстіп айтып отырмыз ғой қазір. Сондай адамдар болған деп. Енді сәл бері қарай келейік. Мехмед Фатих Султан дегенді естігеміз ба? Стамбулды алған қолбасшы. Үлкені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бүйтіп айтады. Константинополь ғой енді ол кезде. Константинопольді алған қолбасшы қандай керемет қолбасшы, және оның әскері қандай керемет әскер деген сөзді айтқан. Сөйтіп осы сөзді естігеннен кейін бүкіл сахабалар не істейді? Сол Константинопольді алу үшін әрекет жасайды, бірақ бұйырмайды ғой ешқайсысына. Сөйтіп бірнеше жылдан кейін сол бағана Османлының патшасы Мехмед Фатихке бұйырады ғой. Мехмед Султан бар ғой, соған бұйырады. Сол Мехмед Фатих Султан 1453 жылы алады. Ол кезде біз жақта не құрылайын деп жатқан еді? Қазақ ханды құрылайын деп жатқан кездер ғой. 1453-те қазіргі Стамбул қаласын Мехмед Фатих Султан алады. Сол кезде Мехмед Фатих Султан қаншада еді десе, 21-де болған екен ғой. Қай жылғы енді 21? 2002-е? 2002-ші жылғы жігіт пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам мақтап кеткен қолбасшы болып шығады ғой былайша айтқан кезде. 21 жасында Константинополь, қазіргі Стамбул, сол жерді басып алады. Енді қараңыздар, бұл Мехмед Фатих Султан мынандай нәрсені айтқан екен. Патша болып тұрған кезінде медреселерге көп ақша бөлгізеді екен да. Медреселер көп ақша бөлгізеді. Сосын неше түрлі қырсық адамдар ғой, қазір біздің де арамызда жүр ғой. Нақ мешіт сала береді деген сияқты әңгімелер айтып жүр ғой біреулер. Соны медресеге көп ақша бөлетін кезде Мехмед Фатих Султанға патшаға айтқан ғой енді. Құрметті патша, сіз мына мемлекеттің қазынасынан бекерден-бекер медреселерге ақша бөліп отырсыз. Ол жерде оқып жатқан балалардың көпшілігі әшін жүр дейді, оқып жатқан жоқ дейді ғой. Білім алып жүрген жоқ, әшін тегін тамақ ішіп жүр дейді ғой. Сол кезде Мехмед Фатих Султан бүйтіп айтады. Егер сол медреседе дейді, 1000 бала оқыса дейді, мысалы 1000 бала оқиды ғой енді. Сол 1000 баланың ішінен бір бала шығатын болса дейді, мына елді сүйрейтін, елге қызмет қылатын бір бала шығатын болса дейді. Ар жағындағы 999 бала бар ғой енді. Соларды сол бір баланың құрметі үшін асырауға дайынмын деген ғой.
Және сол бір бала үшін дейді, сол мың баланың ішінен бір бала шығуы үшін ар жағындағы 999 баланың тәртіпсіздігіне шыдауға да разымын деген ғой. Енді тәртіпсіз болады ғой бала болғаннан кейін. Бірақ маған сол бір бала шықса болды дейді. Сол үшін мен мемлекеттен ақшаны неғыла беремін дейді, сол бір баланың құрметі үшін бөле беремін дейді. Енді қараңыз, барлығы әшін оқымай жүр олардың. Әшін жүр деп медерсен жауап тастайтын болсақ, жаңағы біреу де шықпайтын еді ғой, дұрыс па? Жауап тастайық бәрін онда, сөйтіп, қайдан шығады енді ол, қайдан шығады бала. Сондықтан осы нәрсеге қатты мән беру керек. Жас бала жас кезінде оқу ойтын болса, ілім алатын болса, ертең ол елге қызмет қылатын болса, сол балаға бөлінген ақша, немесе сол бала үшін қасындағыларға бөлінген ақшаның барлығын еселеп-еселеп қайтарады ғой былайша айтқан кезде. Ал егер ой олар бекер оқып жатқан жоқ деп бәрін жауап тастай беретін болса, ол кезде ештеңе шықпайды, түк шықпайды. Енді Мехмед Фатих Сұлтан 21 жасында не істеді? Стамбулды алды. Әлі күнге дейін мысалы Стамбулдар мұсылмандардың қолында тұр ғой енді. Сол жерде қандай мешіт бар еді? Ол кезде шіркеу болған, Айя София бар ғой қазіргі. Ол пайғамбар саласам туылмастан алдын салынып қойған шіркеу болған ғой. Сонда қазір қаншама ғасырлардан бері әлі сол шіркеу тұр. Осы 2020-дан бастап ол не болды? Ал музей болып кеткен. Негізі Ататүріктің кезінде дейін ол мешіт болып келген да, Ататүріктің кезінен бастап осы 20-шы жылға дейін ол музей болып тұрды, ол музей мешіт емес еді. Сөйтіп 20-шы жыл карантиннің кезінде оны Ердоған не істеді? Қайтадан мешіт статусын беріп, қайтадан мешіт болып, жұма оқылатын болып, бес уақыт намаз оқылатын болды ғой.